ауыз түйіс турасында облыс әкімінің өкімімен мүбәрәков қамбарбек амангелдіұлы облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы лауазымына тағайындалды қамбарбек мүбәрәков бір мың жылы туған қызылорда политехникалық институты мен қазақ гуманитарлық заң университетін экономист менеджер және заңгер біліктіліктері бойынша бітірген еңбек жолын жаңа ғорған ауданы өзген ауылындағы қырманда қарапайым жұмышы болып бастаған ол әр жылдары қызылорда қаласы бойынша салық комитетінде жауапты қызметтер атқарған 2001-2009 жылдары шиел ауданы бойынша салық комитеті төрағасының орынбасары жаңа ауданы бойынша салық комитетінің төрағасы қызылорда облысы бойынша салық комитетінің төрағасы Төрағасының орынбасар болды. Ал 2009-2011 жылдары Шіелі аудан әкімінің орынбасары, 2011-2018 жылдары облыс бойынша тексеру комиссиясының төрағасы қызметін атқарды.